Саламатсыздар ма, магистранттар. Қолданбалы лингвистика пәні бойынша бүгінгі дәріс тақырыбы цифр заңы және оны қазақ мәтіні бойынша түзілген жүйелік сөздіктерде қолдану. Өздеріңіз білесіздер, қолданбалы лингвистика пәні міндетті түрде ол математикалық, статистикалық, информатикалық заңдылықтармен тікелей байланысты, және ол міндетті түрде сол қазақ мәтіндеріндегі, қазақ тілдік қорындағы сөздер міндетті түрде сөздіктерге тізбектелетінін білесіздер. Бүгінгі дәріс тақырыптарында біз қазақ мәтінін ықтималды статистикалық модельдеу және жүйелік сөздік, оның қандай түрлері бар деген сияқты мәселелерді ашуға тырысатын боламыз. Енді алдымен лингвистикалық зерттеулер қандай аяда қолданады деген сұрақтарға тоқталатын болсақ, лингвистикалық зерттеулерде компьютерді қолдану, әріптердің, фонемалардың, сөздердің, сөз тұлғаларының, сөз тіркестерінің тағы басқа жүйелік тізбелерін сөздіктерден жасалу басталады. Әр кезеңдегі түрлі авторлар арқылы жалпы лексикологияның мәселелері, жалпы халықтық лексиканың құрылымы, оның әр алуан қабаттарының арақатынасы, қазіргі замандағы тілдік норма, жазушы тілінің функционалдық стилі мен ерекшеліктері, сөз қорының тарихи дамуы және тағы басқа аса маңызды мәселелер принциптік тұрғыдан жаңаша пайдаланып отыр. Енді осы мәселелерді қазақ тілі білімінде кімдер зерттеді, олардың қандай еңбектері бар деген мәселеге тоқталатын болсақ, мысалға Молдабеков, Қалыбеков, Ермекбаевтар бала тілінің лексикалық қорының өзгерісі мен даму ерекшеліктеріне байланысты зерттеулер жүргізген. Зерттеу жұмыстарында балаларға арналған оқулықтар мен көркем әдебиет мәтіндерін лингвостатистикалық талдау арқылы алынған алфавиттік жүйелік сөздер жасаған. Сонымен бірге бұл жерде Бектаевтың «Қазақ ертегілері тілінің алфавитті жүйелік сөздігі» 1973 жылы шыққан, Бектаев пен Молдабековтың авторлық бірлікте дайындаған «Қазақ әдебиетінің алфавитті жүйелік сөздігі» 1990 шыққан жарық көрген, және Қалыбековтың бастауыш мектеп оқушылары мәтіндерінің алфавитті жүйелігі сөздігі атты еңбектерін жарық көрді деп айтуға болады. Сонымен бірге соңғы кезде жалпы білім берудегі қазақ тілінің жүйелік сөздігі, яғни автор ғалымдардың ұжымдық жұмысын ерекше айтуға болады. Енді осы жаңа цифр заңының жүйелік сөздікте қалай көрініс табады, ол екеуінің байланысы қандай деген сұрақтарға байланысты екендігін білдік. Енді жүйелік сөздік дегеніміз не? Оның қандай түрлері бар деген сұрақтарға келетін болсақ, алдымен жүйелік сөздік белгілі бір текст көлеміндегі немесе магнитті текстте таспа жазбасының бір үзігіндегі сол сияқты нақты бір көлемде жинақталған анкеталық анықтамалардағы сөздердің не оның тұлғаларының, не сөз тіркестерінің, сондай-ақ грамматикалық тұлғалардың, буындардың дыбыс таңбалары мен оның тіркестерінің қолдану жүйелігі көрсетіліп берілген тізбесі. Ол, яғни жүйелік сөздік, өзіндік құрылысына қарай, ондағы тілдік материалдардың орналасуына қарай әліпбилі жүйелік сөздік, жүйелік сөздік, кері әліпби жүйелік сөздік болып бөлінеді. Енді оларға жеке тоқталатын болсақ, әліпбилі жүйелік сөздік белгілі бір зерттеуге алынған текст көлеміндегі сөздердің, не олардың, сөз тұлғаларының қолдану жиілігі көрсетіле отырып, алдыңғы әріптері бойынша қатаң әліпби тәртібімен берілген тізбесі. Ал жиілік сөздік дегеніміз, белгілі бір зерттеуге алынған тексттегі сөздердің, не оның тұлғаларының қолдану жиілік санына қарай қатаң кемімелі тәртіппен орналасқан тізбесі. Кері әліппелі жүйелік сөздік дегеніміз, белгілі бір зерттеуге алынған текст көлемдегі сөздердің, оның тұлғаларының соңғы әріптері бойынша қатаң кері әліппе тәртібімен берілетін
текстегі қолдану жиілігі қоса көрсетілген тізбесі. Енді қысқаша осымен тоқтала отырайықты, бірақ алдыңғы тақырыптарға байланысты мынандай тест тапсырмаларын берек. Қазақ тілінде тақырыбымызға қатысты, тіл білімінің қандай бағыттары бар. Одан кейін осы психолингвистикалық бағыттауда зерттеудің неше түрлі жүзеге асырылған прагматикалық лингвистика негізін салушы ғалымдар, Пуассан формуласы дегеніміз не деген сұрақтарға алдыңғы дәрістерімізді және осы бүгінгі дәрістерімізді пайдалана отырып, осындай сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Енді бүгінгі мәтін бойынша төмендегідей ұсынылатын әдебиеттердің тізімін пайдаланып, практикалық сабақтарға дайындалып келесіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.